Ал Транскаспий халықаралық көлік бағыты не берет? Бұл жол Қытай, Қазақстан Каспий теңізін кесіп өтіп, Әзербайжан, Грузия, Түркия мен Қара теңіз арқылы одан ары қарай Еуропа елдеріне апарады. Батысқа апарар бағытты Тоқаев апта басында Еуропа одағының президенті Шарль Мишельмен де пысықтаған еді. Қазақстан шығыс пен батыс, оңтүстік пен солтүстік арасында аралық нарық рөлін атқара отырып, бұл іске өз үлесін қосалар еді деді. Ал бұл балама жол қаншалықты тиімді, қалай дамыталамыз? Осы сұрақтарды қазір апта қонағымен талқылаймыз. Біздің студиямызға мұнай сервистік компаниялары одағының төралқа төрағасы Рашид Жақсылқов келді. Рашид мырза, қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді жаңа ғана өзіңіз эфирден естіп жатқан шығарсыз. Мынау Приморск аудандық соты апаттан төгілген мұнайдың құжаттары дұрыс емес деп бір айға тоқтатты. Бұған дейін енді көңілге қонбаса да былайша бір салмақты себептер болған сияқты. Бұл жолы құжат үшін ғана жұмысты тоқтатуы қаншалықты дұрыс және не себеп болды бұған? Негізінде бұл жерде біздің мемлекеттің болмаса біздің мұнайдың сапасының төмендігі болмаса біздің мемлекеттің жаңағы бір құжаттарды дұрыс орындамағанда тұрған ештеңке жоқ. Біз қазіргі таңда дүниежүзіндегі үлкен экономикалық өзгеріс және логистикалық өзгеріс жүріп жатқанын көріп отырмыз. Біз Еуропа мен Ресейдің текетіресінде ортасындағы саудаға түсіп қалдық. Себебі Қазақстан дүниежүзілік мұнай нарығына 1,5 болмаса 1,8 пайыз мұнай бергенмен Еуропаға біз 30%-дан жоғары береміз, кейбіреуіне 30%-ға жетіспен. Сондықтан біздің құбырды тоқтату арқылы Еуропадағы шикі мұнай тапшылығын ұлғайту мақсаты жатыр. Сондықтан бұл үлкен тіпті Қазақстан мен Ресей ортасындағы шешіле қоятын дүние емес, бұл Еуропа мен Ресей ортасындағы шешілетін мәселе. Сондықтан бұл жерден біздің елге деген Ресей тарапынан бір өшпенділік болмаса басқа да жағдайды іздеудің қажеті жоқ. Қазіргі таңда президент неге логистика мәселесін көп көтеріп жатыр? Себебі өздеріңіз ойлап қарайтын болсаңыздар, Ресей жер көлемі бойынша дүниежүзінде бірінші орын алады. 17 миллион квадратный метр. Қазір Еуропа Ресейдің ұшақтарын болмаса көліктерін өзінің аумағынан жүргізді шектетті. Тура сондай Ресей Еуропаға санкция жүргізіп жатыр. Енді қарап отырсаңыз, осы уақытқа шейін неше ғасырлай бойы қалыптасқан сауда-саттық жолдары бұзылды. Сондықтан бұл қазір Қазақстанның ғана басындағы болып жатқан жағдай емес. Бұл дүниежүзінің бәрі қазір Қытайдан өнген өнімді қалай жеткізеді, Қытайдың өзі өзінен өнген өнімді Еуропаға санкциясыз қалай жеткізу мәселелері. Сондықтан бұған бір бізге келген қауіп ретінде қараудың қажеті жоқ. Бүткіл дамыған экономика қазіргі таңда жылдам, қысқа және тиімді арзан жеткізетін жолдарды іздеп жатыр. Іздеп жатыр. Енді мынау КТК-дағы жағдай біздің экономикамызға цифрмен емес, жалпы өзіңіз байқаған қарапайым адамның өміріне қалай әсер етуі мүмкін? Және де тағы екінші сұрақты бірден қойып кетейін. Жаңа көлік транзит бағыттары бойынша біз тез арада оны қалыптастыра аламыз ба? Мұнай тасымалы бағыты. Мұнай тасымалы болсын, жүк тасымалы болсын, басқа да. Егер бір айдың ішінде қайтадан іске қосып біздің мұнайымызды тасымалдауға мүмкіндік беретін болса, онда біз сезбей қалуымыз да мүмкін, байқамай қалуымыз да мүмкін. Өйткені келесі айларда осы айда жібермеген өнімдерімізді қайтадан жеткізуге мүмкіндік бар. Өйткені КТК құбырының мүмкіндігі өте үлкен. Бірақ егер бұл жалғасып кететін болса, цифрға келмеген күннің өзінде 19 миллион қазақстандықтың бәрі КТК-ның қаншалықты біз үшін қымбат болған және қаншалықты біз үшін қадірлі болған сезінеді. Себебі бюджетке түсім мұнай газ өндірісі қалыптасып отыр, негізгі түсімді 3-тен 1-ден көбін экспорттық келіп жатқан долларды қамтамасыз етіп отырғанда мұнай газ өндірісі, егер біз мұнайымызды сатылмасақ бізге доллар қайдан келеді? Теңге міндетті түрде әлсірейді. Ал әлсіреген теңге біздің Қазақстан азаматтарының тұтыну корзинасын арзандатады, азайтады. Сондықтан қазіргі таңда ойлаймын, енді Ресейде біздің
неше жылдық достығымызды елеп ескеріп, осы Европаның өздерінің ортасында ортқан дауға бізді араластырмай тасымалдауға мүмкіндік беретін шығар. Және де біздің де дипломаттардың осы мәселені шешуге ақылы күш жететін шығар. Қазіргі ұсынып жатқан... Транскаспий бағытын. Негізінде бұл Қытайдың идеясы. Бұған біздің қатысымыз мүлде жоқ. Біз тек қана осы Транскаспий бағыты біздің үстімізден өткен кезде қаншалықты біз осы үлкен жобадан өзімізге экономикалық пайда әкелеміз деген мәселе. Қаншалықты біз жол қызметін, қаншалықты біз сақтандыру компанияларын, болмаса жүріп жатқан көліктер бұзылуы мүмкін, оларға қызмет көрсету, осыдан экономикалық пайда табу мәселесін қарастырып отыр. Негізінде Қытай мемлекеті ешқашанда өздерінің ірі осындай экономикалық жобаларына үшінші мемлекетті араластырмайды. Бірақ бұл мемлекет, бұл жоба біздің мемлекеттен өткеннен кейін, дәліз ретінде. Иә, дәліз ретінде бізден өткеннен кейін біз міндетті түрде шамамыз келгенше жақсы қызмет көрсетіп, сапалы қызмет көрсетіп, арзан қызмет көрсетіп, елімізге осы мүмкіндік арқылы қосымша қаражат әкелуді ұйымдастыру керек. Ал енді мұнай тарапындағы жүріп жатқан пікірлер, мына жаққа тассақ қалай болады, мына жаққа тассақ қалай болады, бұл әрине идея ретінде қонымды, бірақ физикалық тұрғыда іске асыру үшін бұған қыруар жұмыс атқару керек. Бұл 3 жылдық, 5 жылдық, 3 жыл, 5 жыл арасында біте қоятын шаруа емес. Сонда қанша жыл керек? 5 жылдың үстіне жоғары. Біз тағы да бір мәселені түсінбей отырмыз. Инвесторлар қаншалықты біздің ұсынған жолға мойынсына қояды. Өйткені жер қойнауын игеріп отырған инвесторлар ғой, өзінің өнімін қалай тасымалдайды және қалай апару керек, ол өзінің мәселесі. Сондықтан біз қазір сен өнген өнімінді Қытайға апар дейтін болсақ, біз жақсы білеміз. Америкамен мысалы біздің теңгізді жұмыс істеп отырған Шеврон компаниясы америкалық компания ғой, Қытай мен Американың ортасында қаншалықты бітімгершілік бар? Болмаса біз Иран арқылы Индияға кетеміз десек, Иранның да жағдайы қаншалықты саяси тұрақтылығы, иә? Сондықтан бұл жерде инвесторлар әлі соңғы сөзін айтқан жоқ. Инвесторлардың қалауы қалай болмақ? Сіз инвесторлар дегенде, сіз президенттің мынау теңіз жобасына шетелдік инвесторларды тартуды айтасыз ба? Қосымша балама осы жағдай болған кезде үкімет бас қосты ғой. Сол кезде бір пікірімді айтып едім. Үкімет басшысы, премьер-министр, үкімет мүшелерін жинағаннан гөрі инвесторларды жинаған дұрыс еді. Ақылдасып, олар қазіргі таңда қаншалықты қаражат бөлуге дайын. Ол тек қана қаражатпен шешіле қоймайды ғой. Ол кәсіби мамандар, қаншама техникалық жаңағы аппараттар керек. Оның сыртында біз тасымалдаған күннің өзінде де 3-4 мемлекеттің үстінен өтеміз. Олармен келісім шартты кім жүргізбек? Сайып келгенде де қаншама біз мынандай ұсыныс жасағанменен соңғы шешімді бекітетін инвесторлар, өйткені қаражат солардан шығады ғой. Біздің мемлекеттің өзі оны іске асыруға қаншалықты мүмкіншілігі бар деген заң сұрақ тұр. Сондықтан бізде қазір шынында да инвесторлармен жұмысты күшейтіп, шама келгенше соларға жаңағы қазіргі жағдайды түсіндіріп, олар бізді қолдауын ыңғайлауымыз керек. Енді Транскаспий бағыты бойынша дегенмен де қазір басымдық осы бағытқа беріліп отыр ғой. Қысқаша ғана ойыңызды қорытындыласаңыз, біз осы бағыт арқылы ұтамыз ба? Және де осы КТК-дағы жағдайдан кейін біз сол шығынды толтыруға мүмкіндік бола ма? Біріншіден мүмкіндік болмайды, себебі қазіргі таңда ең арзан тасымалдау ол КТК арқылы. Ең арзан тасымал. Біз Транскаспий арқылы мысалға Әзірбайжан, Грузия, Турция арқылы Европаға кететін болсақ, біз темір жолмен де тасимыз, сумен, танкерлімен де тасимыз, трубамен де аламыз. Ол бірнеше рез ауысады. Ол ауысқан сайын, әр мемлекеттің үстінен өткен сайын мұнайдың бағасына құны қосыла береді ғой. Сондықтан бұны қаншалықты инвесторлар қолды. Мұн жерде біз келдік, бірден трубадан трубаға кетті, анжақтан танкерге тиелді, Европаға барды. Сондықтан бұл ең арзан қысқа жол болып отыр. Бірақ енді шексіз осындай тежеулер көбейе беретін болса, Ресей жағынан, онда біз амалымыз қалмайды дейсіз ғой. Амал қалмайды, біз Транскаспий арқылы кетуіміз керек. Бірақ дегенмен қазіргі таңда Транскаспий арқылы біз 20 миллион тоннадан артық тасымалдай алмаймыз. Пікіріңіз үшін
сұхбат үшін рахмет. Біз енді тікелей эфир болғандықтан кішкене уақыт шектеулі. Сондықтан амандықта жүздесейік. Рахмет, сіздерге рахмет шақырғандарыңыз. Рахмет.